Ел жаңалықтары. Қызылорда облысында 442 миллион бюджет қаржысы жымқырылып, 10 қылмыстығыз қозғалған. Есеп-қисаптағы жалған құжаттар прокурорлық тексеру барысында анықталды. Ауыл шаруашылығына бөлінген субсидияның қомақты бөлігі қолды болған. Салаға жауапты басқарма қызметкерлері құйтырқы жолмен 160 миллион теңгені жымқырған анықталып отыр. Олар күн панельдерінің бағасын 2 есе көтеріп, қазылмаған құдықтар мен шопандарға арналған вагондар бойынша жалған акт рәсімдеген. Осылайша субсидия қаржысын заңсыз игерген. Сондай-ақ ауыл шаруашылығына бөлінген 280 миллион теңгенің аты бар, заты жоқ шаруа қожалықтарына берілген анықталды. Қаржыны мемлекет есебіне кері қайтару міндеттелген. Кінәлілер қылмыстық іс бойынша тергеліп жатыр. Облыс әкімінің орынбасары тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Мемлекеттік қызметкерлер негізінен мемлекеттік сатып алу, бюджет қаржысын игеру барысында заң бұзушылықтарға жол берген 13 тұлға қылмыстық жауаптылыққа тартылды.